5000-нан астам қазақстандық алдағы мәжіліспен барлық деңгейдегі мәслихаттар сайлауында бағын сынайтын болады. Бүгін орталық сайлау комиссиясы алдағы жауапты науқанның алғашқы кезеңін қорытындылады. Парламент мәжілісінің депутаттығы үшін бүгінге дейін 4 саяси партиядан 234 үміткер тіркеліпті. Мәслихаттар сайлауына қатысу мүмкіндігі 568 азаматқа бұйырып отыр. Тіркелген кандидаттардың 80% ер адам, 20% әйел кісілер, 99,6% жоғарғы білімі бар. Қазіргі күні жалпыұлттық социал-демократиялық және бірлік партиялар үміткерлерінің құжаттары заңға сәйкес тексеріліп жатыр. Жуық арада біз үгіт науқанының басталуына байланысты екі үлкен семинар өткіземіз. Ал сайлау барысын қадағалау үшін Европада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан 400-ден аса сондай-ақ тмд мемлекеттерінен 300 кісі халықаралық бақылаушы ретінде келетінін мәлімдепті.